Алматы қаласы әкімдігінің ұйымдастыруымен Open Алматы атты қоғамдық қабылдаудың ұйымдастырылғанына бүгін екінші күн. Осы уақыт аралығында жүздеген өтініштер мен ұсыныстар қабылданып, өзінің шешімін табуда. Бұл жобаның басты мақсаты мемлекеттік органдардың жұмыс сапасын жақсарту және халыққа сапалы қызмет көрсету. Сәлеметсіз бе? Қоғамдық қабылдау орталығына қаланың барлық аудандарының тұрғын үй, жұмыспен қамту және әлеуметтік қызмет, жолаушылар көлігі, табиғи ресурстар, полиция секілді түрлі органдардың өкілдері орналасқан. Жаңа жоба тұрғындардың игілігіне қызмет етпек. Open Алматының негізгі мақсаты ол қала тұрғындарының, бизнестің және қала қонақтарының сұрақтары шешу және өмірдің жағдайларын шешу үшін кеңес беру. Одан басқасы бізді осында кісілердің арыз өтініштерді қабылдаймыз, одан кейін акиматқа оны жібереміз. Жаңа қызметтің қала тұрғындарына берері көп. Барлық мекемелердің бір орынға топтасуы тұтынушылар үшін өте ыңғайлы. Еліміздегі тың бастама алдағы уақытта да кешенді түрде жұмыс жүргізеді. Жоба қызметкерлері тұрғындарды толғандырған кез келген мәселенің жауабын 15 күннің ішінде бере алады. Заң бекітілген мерзім бойынша әр адам 15 күн ішінде өзін жауабын алады. Егер арыз беруші өз тиісті мәселе бойынша нақты сондай жауап алмаса, біз сол жауапты мемлекеттік органға қайтарамыз. Егер осы қызметті тұтынар болсаңыз, ең әуелі 1308 нөміріне хабарласып, сізді толғандырған мәселеге байланысты жауап алуға болады. Бұл үкімет пен халықты байланыстыратын алтын көпір болайын деп тұр. Қызмет көрсету орталығы ашылған өте қуаныштымын. Өйткені өте уақытымды үнемдейді, өте тиімді, ешқайда бару қажет емес. Мен осы жерге келіп, бүкіл өзіме толғап жүрген сұрақтарға қанағаттандырғандай жауап алдым. Аталған сервис жай күндері 8 бен 20:00-ге дейін, сенбі күні 10-нан 17:00-ге дейін қызмет жасайды. Егер сізді мемлекеттік мекемелердің жұмысы қанағаттандырмаса, хатыңызды Алматы Тауэрс ғимаратында орналасқан жобаның орталығына, немесе Open Алматы интернет порталына жолдай аласыздар. Ел игілігіне бағытталған жаңа жобаның жағымды жаңалықтары көп болсын. Санат Ілияс, Думан Дәулетбақұлы, Асыл Арна.